Боливия астанасында кеншілердің қарсылық акциясы қан төгіспен аяқталды. BBC-дің хабарлауынша, көпшілік арасында динамит жарылып, бір адам қаза тапқан. Жарылыс мыңдаған адам полициямен қақтығысып жатқанда болды. Ал шахтерлердің үкіметке қояр негізгі талабы, ел астанасы Ла-Пастан оңтүстікке қарай 250 шақырым жерде орналасқан Калкури кен орнында жұмыс істеуге мүмкіншілік беру. Бұл кәсіпорын швейцариялық компанияның меншігінен таяуда жергілікті үкіметтің қарамағына өткен. Содан бері табысы мол шахтаға жұмысқа тұру қиындап отыр.